Көптеген тұтынушылар күнделікті қажеттіліктерді қамтамасыз ететін тауарларды сатып алады. Бізге шампунь, шашқа арналған кондиционер, сусабын, тіс пастасы, тіс щеткасы, косметика, тағы да басқа жеке және үйге арналған тауарлар керек. Атомидің концепциясы тұтынушыларға брендті өзгертуге мүмкіндік береді. Біздің ұстанымымыз: абсолют сапа абсолютті бағада. Атоми абсолютті сападағы тауарларды қолжетімді бағада алуға мүмкіндік береді. Атомидің стратегиясы: престижді премиум сападағы тауарларды қолжетімді бағада жаппай нарыққа шығару. Атоми өндіруші әрбір тауар мұқият таңдалып жасалған және көптеген сынамалардан өткен. Атомидің жоғарғы сападағы тауарлардың жетістігі осыда: сіз тек қана ең үздік тауарды алып қана қоймай, осы үшін сыйлық та аласыз. Біздің тауарларымыз онлайн гипермаркет қолданушыларына ғана қолжетімді болғандықтан, сайтта тіркеуден өту керек. Тіркелу тегін әрі оңай. Өз жеке парақшаңыз арқылы алған әр затыңыз үшін тауардың көлеміне қарай кэшбэкке жиналатын балл беріледі. Егер сізге Атоми тауарларын қолданған ұнайтын болса, онда осы концепцияны Атомиға қосылып, оның қатысушысы болғысы келетін адамдармен бөлісіңіз. Осылайша, сіз арқылы қосылған адамдарға да сатылым жасаған сайын PV деп аталатын балл беріледі. Күнделікті өмірде адамдар бір-бірімен ұсыныстармен алмасады. Жақсы ресторан, азық-түлік дүкені, киім дүкенін таңдауда достар, туыстар бір-біріне кеңес береді. Сіз өзіңізге ұнайтын затты ұсынғаныңыз үшін сыйлық алуды ойланып көрдіңіз бе? Осы себептен Атомидің көптеген тұтынушылары Атомиді жоғарғы табысы бар тұрақты бизнеске айналдырғысы келеді. Дегенмен өзінің қажеттіліктері үшін Атомидің құрамына қосылған тұрақты сатып алушылар да жетерлік. Сіздің талаптарыңызға қарамастан, Атоми үшін маңыздысыз. Сауда-саттық саласындағы жаңа толқынға қош келдіңіз!